сәлеметсіздер құрметті оқушылар оқушылар өтініш біліп жүрегімге жазыласыздар ма осы видеоға лайк басасыздар ма дифракция жарық толқындарының таралу жолындағы бөгеттерін орағатып өту құбылысы толқындық құбылыстарды оқып үйренуге арналған құралмен жасалған тәжірибелердің жиілік 4-5 герц жарықтың интерференциясы интерференция деген не механикалық толқындардың интерференциясы интерференция жарық толқындарының кеңістікте қабаттасу нәтижесінде бірін бірі күшейтуі немесе әлсіретуі интерференция болу үшін толқындар когерентті болуға тиіс түрлі бөгеттердегі механикалық толқындар дифракциясы Дифракция деген осы толқындардың дифракциясы – тосқауылды орап өту құбылысы Дифракция – кез келген толқын түріне тән міне мысал ретінде дифракциялық тор дифракциялық тордың жұмыс принципі с штрихтарға параллель аса жарық санлау л фокал жазықтығына санлау орналасқан линза R дифракциялықтар тор л линзамен бірлесіп экранда кескін беретін екінші линза м экран жарық дифракциясы толқындардың жолындағы кедергілерді орағатып өтуін яғни кедергілердің маңайындағы толқындардың таралуының геометриялық оптика заңдарынан ауытқуын дифракция деп атайды қайталап өтейін толқындардың жолындағы кедергілерді орағатып өтуін яғни кедергілердің манайында толқындардың таралуынгеометрилқ геометриялық оптика заңдарынан ауытқуын дифракция деп атайды дифракцияның нәтижесінде жарық жолындағы кедергілерден экрандағы кішкентай санлаудан өтеді гюгенс принципі толқын келіп жеткен әрбір нүкте екінші реттік толқын көзі болып табылады ал осы толқындардың ораушылары келесі уақыт мезетіндегі толқындық шептің орнын береді гюгенс френер принципі бойынша с жарық көзі қоздырған жарық толқыны екінші реттік когерентті толқындардың суперпозициясының нәтижесі деп көрсетіледі екінші реттік толқындардың амплитудалары мен фазаларын есептеу кеңістіктің кез келген нүктесінде қорытынды толқынның Амплитудасымен мен интенсивтілігін интенсив анықтауға мүмкіндік береді қайталап оқиын гюгенс френел принципі бойынша с жарық көзі қоздырған жарық толқыны екінші реттік когерентті толқындардың суперпозициясының нәтижесі деп көрсетіледі екінші реттік толқындардың амплитуда далары, амплитудалары мен фазаларын есептеу кеңістіктің кез келген нүктесіндегі қорытынды толқынның амплитудасы мен интенсивтілігін анықтауға мүмкіндігін береді дифракция жарық толқындарының таралу жолындағы бөгеттерін орағатып өту құбылысы дифракция құбылысын бақылау шарты дифракция байқалмайды жарықтың толқын ұзындығымен салыстырылатын тар санылаудан өтуі кезінде дифракция анық көрінеді дифракция торы дифракциялық тор мөлдір емес ара қашықтықтармен бөлінген бірдей қашықтықта параллель орналастырылатын параллель орналастырылған санлаулар жиынтығы біліп жүреуімге жазылыңыз лайк басыңыз